74 жастағы Жиһангез Бейжіңнен Астанаға келді. Сәрсенбай Қотырашев тамыз айында Өскеменнен жолға шығып, Ресей, Моңғолия жерін басып Қытайға жаяу жеткен еді. Қария 62 күнде 3000 шақырым жер жүрген. Бұл оның дүние жүзіне жасаған екінші сапары. Осыған дейін 100 күн жаяу жүріп Түркияға сапарлаған. Сондай-ақ 2022 жылы елдің 17 облысын аралап, 8000 шақырым жолды 6 айда артқа тастаған болатын. Енді саяхатшы көрген білгенін қағаз бетіне түсіріп, кітап жазбақшы. Оған дейін Еуропа мен ақшты бір аралап келмек. Болашақта Алла қуат берсе, Алла қолдаса, сәтін салса, Еуропаны аралап, Америка Құрама Штаттарын аралап қайттық. Мұндағы мақсат Қазақстан таныту. Қазақ деген ұлты бар екен, оның тарихын, сонан ерте заманнан біздің ерамызға дейін қа. Қазақтың ақсақалымында жүргенде жастарғанда екен деп әлемді таңғанда қалдыру.